Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сайлауалды бағдарламасында жастарға арналған әлеуметтік саты дайындау қажеттігін айтқан еді. Президенттік кадрлық резервке енуге 13 мыңнан астам өтініш жолданған. Сынақ нәтижесінде 300 маман іріктеліп алынды. Олардың қатарында батыс қазақстандықтар да бар. Келешегінен зор үміт күттірген кадрлармен емен жарқын жүздесуде спикерлер алдағы мақсат міндеттеріне тоқталды. Цифрлық даму министрлігінің ресми ақпараты бойынша Орал еліміздегі ақылды қалалардың үздік үштігіне енген. Сандық жүйе ең алдымен қауіпсіздік пен сапалық қызметті ашықтықты қамтамасыз етеді. Жауапты басқарма басшысы Сәкен Нұртазаев біліктілігінің арқасында президенттік кадрлық резервке енді. Жас маман шаһарда туып өскен, алайда кәсіби шеберлігін шыңдау мақсатында 2 жыл ауылдық жерде еңбек еткен. Бұл мен үшін мол тәжірибе болды, дейді цифрландыру басқармасының басшысы. Оқудан кейін келіп на кезінде елбасы жастар өнерге барсын, ротация болсын деп, сол ротациямен мен ауданға кетіп қалдым. Ауданда 2 жылдай жұмыс істедім. Ауданның, сол ауданда тұратын халқының күйжайын біліп, сол жақта үлкен мектеп алып, қазір қайтадан облыс деңгейінде жұмыс істеп отырмын. Соңғысының бәрі мен үшін үлкен тәжірибе, мүмкіндік. Президенттік кадрлық резервке енген жастар қатарында батыс қазақстандық 7 маман бар. Жиында олар өңірді дамытуға бағытталған әлеуметтік бастамаларын сөз етті. Мәселен, денсаулық сақтау саласында қызмет атқарып жүрген Тимур Әжіғалиев жас кадрларға еңбек жолын Шалғайдағы елді мекендерден бастауды ұсынды. Я рекомендую всем специалистам. Жас мамандар мансабын ауылдық жерден бастағаны жөн деп санаймын. Себебі олар Шалғайдағы елді мекендердің жағдайын көзбен көріп, тұрғындардың тұрмысын сезінуі тиіс. Көптеген ауылдарда инфрақұрылым жоқ, интернет сапасы төмен. Соның барлығын көріп білу қажет. Ал егер мамандар еңбек жолын бірден қаладан бастаса, әлеуметтік мәселелерді қаншалықты өзекті екендігін жете сезіне алмауы мүмкін. Ал шетелдік компания инженері Миржан Тәжекенов өңірдегі құрылыс саласына жаңашылық енгізуді қалайды. Жас мамандар президенттік кадрлық резерв құрамына енерде арнайы сынақтардан өткен. Атап айтқанда, тест тапсырды, әлеуметтік жобаларын қорғады, эссе жазды және ұлттық комиссия мүшелерімен сұхбаттасты. 42 айынан 90 айы аралығында іріктеулер жүргізілді. Жалпы республикамызда осы жобаға қатысуға 13 мың адам үстінде ниет білдірген болса, соның ішінде іріктеліп ең мықты, ең білікті, білімді, креативті ойлау қабілеті бар жастардан 300 адам кадрлық резервке енгізілді. Болашақта осы жас мемлекеттік қызметшілер осындай іріктеулер, осындай жобалар болған кезде тартынбастан осындай мәселелерге қатысуға талпыныс білдірсін деген оймен біз осы кездесуді өткіздік. Резерв құрамына кірген жас кадрларды қосымша оқыту қарастырылған. Мамандар келешекте саяси және әкімшілік құрылымдарға басшылық лауазымдарға тағайындала алады. Еркелас Мадияров, Алтынбек Тынышқалиев, Дастан Оразбаев, Ажығанасы.